кедендік одақтың принциптеріне қайшы болса да Ресей жағы Қазақстаннан келетін алкоголь өнімдерін шектемек. Нақтырақ айтқанда, Қазақстан мен Беларусьтан жекелеген тұлғалар ащы суды тасымалдау заңмен тыйылады. Ал ұсталған жағдайда азаматтар әкімшілік жазаға тартылады. Отандық алкоголь өндірушілері ресейлік әріптестерінің өнімімен салыстырғанда сапамыз кем емес дейді. Медведевтің қазақ арағынан қорқуына себеп біздің тауардың арзандығы және алыпсатарлардың пайда болуына Кремль өзі себепкер болды дейді. Имея возможность сотрудничества и продажи 150 миллион халқы бар, көрші елге өз өнімдерімізді сатуға мүмкіндігіміз бар болғанымен, біз ол нарыққа шыға алмаймыз. Оған себеп заңнамалық актілердегі қайшылықтар. Сондықтан басқа каналдар арқылы ол жаққа алкоголь өнімдеріміз шығады. Поставщик не может туда попасть. Естественно, неофициальные все каналы, которые возможны, они будут задействованы. Экономист Айдар Әлібаев қазақ өнімдерінің қуғынға түсуі бірінші рет емес екендігін еске алады. Осындай жағдайлардың боларын топшылапты да. Это союз не равноправных и не равноценных участников. Понимаете? Бұл одақ тең емес, алайда бізден үш есе кіші Беларусьтің өзі ұтылып тұрған жоқ. Бұл үштіктің ішінде Қазақстан ғана барлық позициялар бойынша ұтылуда. Біздің шенеуніктер мемлекет мүддесін қорғай алмайды. Сіз айтып отырған алкоголь өнімдерінен басқа кем-кетіктер жетерлік. Қазақстан проигрывает в этом треугольнике по всем позициям. Жынды суда кім ішпейді, ағайын, құй шығане жалындап бір жанайын, мейлі мұным қылық болсын оспадар, мен ішемін ішпесін деп басқалар. Бұл ішіп жүрген кезімде жазған өлеңім дейді ақын Алмат Исәділ. Жырым арқылы ащы суды жарнамалағаным жоқ, керісінше өзімді сынап өзгелерді харам суға жоламауын үндедім дейді. Аз да көп те ішкендерге жатпадым деген ақын талай жанды улаған шайтан су отандық нарықтан мүлдем ауып кетсе екен дейді. Көп мемлекетті арақ пен темекі асырайды. Өкінішті статистика болса да солай. Бірақ бір қуанатыным қазіргі қазақ қоғам арақ ішпейді. Сол біздегі артық арақтарды сол ішетіндерге жібере бергенімізді дұрыс. Ресей нарығына тек қазақтың арақ шарабы ғана емес, Беларусьтің ауыл шаруашылық өнімдері де шыға алмай отыр. Сарапшылар алдағы уақытта қос елдің Ресейге бірлескен қарсылығы күшейе түсетіндігін айтады.